Бүгінгі сабағымызда Lego Mindstorms Education App3 программасын іске қосып, роботтың 45 градусқа дейін айналу бұрышын өлшейтін блокты құрастыруымыз қажет. Старт блогына моторды тәуелсіз басқару блогын жалғаймыз. Моторды тәуелсіз басқару блогын жалғаймыз. Жалғап болғаннан кейін V көрсеткішін 20-ға және S көрсеткішін -20-ға өзгертеміз. Одан кейін күту блогына барып, күту блогын жалғаймыз. Күту блогын алып келіп, гироскопиялық датчикті изменить, яғни өзгерту бұрыштық деңгейге. Өзгерткеннен кейін бұрышымызды біз 45 градусқа орналастырамыз. Бұрышымызды 45 градусқа орнатып болғаннан кейін моторды тәуелсіз басқару арқылы жұмысымызды аяқтаймыз. Выключить, аяқтау.